Жамбыл облысында жарақаты жазылмаған күйі ауруханадан шығарылған жан орнынан тұра алмай қалған. Науқас дәл кіндік түбіндегі жарадан ішкі ағзам ақтарылып кете ме деп алаңдаулы. Өйткені бір айдан бері көлемі алақандай ашық жараның бітер түрі жоқ дейді. Айтуынша аймақтағы ақ халаттылар дертіне дауа таппай отыр. Ішкі ағзалары көрініп тұрған әйел дәрігерлер жарақатқа дел сал қарады деп есептейді. Бір ай бұрын қан қысымынан құлап қарын тіліп алған Айткүл әжейдің халі бүгін мүшкіл. Алғаш тек терісі тілінген деген дәрігерлер дәкемен таңып жара аузын жауып берген, бірақ күн өткен сайын ауруы жанына батқанын айтады. Болмаған соң аудандық ауруханаға барған, бірақ бір-біріне сілтеген дәрігерлердің добы болдым дейді. Онысына ешкімге өкпе артпайды, тек дәрігерлердің диагнозына күмәні күшейген. Бүтпейді қайда? Міне. Мінекі, қарын бәрі көрініп тұр. Кейуана күн ара ауруханаға барғаннан жарақаты оңала қоймапты. Ақыры қан кетіп жедел жәрдеммен облыстық ауруханаға жеткізілген көрінеді. Сөйтсе жара маңы іріңдеп еті қарая бастаған. Кейін онсыз да төрт елі жара аузын оймақтай етіп отамен ойып алуларына тура кепті. Айтты ғой, болды деді, тікпейміз деді, бара беріңіз деді. Ау, мен өзі өңірейіп жүре берем ба дедім қарын. Әке өз уайымдамаңыз, өз бітеді деді. Ота жасаған облыстық аурухананың берген шығу қағазында іріңдегені анық айтылған, бірақ бақылауында болған аудандық емхананың дәрігері бір күн бұрын ірің байқамапты. Бізге келген кезде, маған келген кезде 13 күні, мен анық білемін, дүйсенбі күні ешқандай ірің болған жоқ. Ну, қарайған тіндер болды, оны мен түсіндіріп айттым. Ол қарайған тіндерді жақында аламыз. Кішкене осы перевязка жасап, ана тіндер анық шекара болсын, содан кейін аламыз. Көрер көзге қорқынышта ашық жарасын айтқан жанға дабыл қағар дәнеңе жоқ дейді дәрігер. Өзі бітпей, жіппен тікпейміз дейді. Сондықтан ақ халаттылардың кеңесі бойынша Айткүл әжей ашық қарынмен аудандық ауруханаға таңу үшін біраз табан тоздыру керек екен. Алайда жалғыз басты зейнеткер қатынауға шамасының жоқтығын айтады. Нұрайдын Рахай, Ғанайдар Құлов, Информбюро, Жамбыл облысы.